Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Бүгін 2024 жыл 24 сәуір мен мынау Шымкент қаласы Жібек жолы Айна базарға қарама-қарсы Газпром авто жанармай құю бекетінде тұрмын. Мына жерде ақпараттардың бәрі қазақ тілінде көрсетілмеген. Мына жерде қазақ тілінде ақпараттар көрсетілмеген. Мен осы туралы қазір осы жанармай құю бекетінен сұрайтын боламын. Есімім Нақып Бақытжан болады. Мен тұтынушымын. Қазір мен сіздердің тұрақты клиенттеріңіз боламын. Есімім Нақып Бақытжан. Сіз есіміңіз кім болады? Меня зовут Марина. Марина, сіз мына жерде қазақ тілінің құқығы, тұтынушылардың құқығы. Я вам могу посоветовать обратиться в головной офис Газпрома, там вам объяснят. Головной офис, не надо мне обратиться. Почему? Почему я должен бегать? Извините, я вам еще раз говорю, я вам не давала разрешения снимать данные. Мне разрешение не надо. Почему? Вы здесь работаете, да? Да, я здесь Все, работаю. здесь работаете. Я снимаю. Можете мне на суд отдавать? Без проблем. Енді мынау кісімен сөйлесім, маған не беріңізші, арыз шағым журналын беріңізші. Кім еді ана кісінің аты? Маған шағым журналын беріңізші. Шағым журналын беріңізші. Бауыр, мен сізге сөйлеп тұрмын. Тауар сеп келгенші. Мен сізден алдын кеп тұрмын ғой. Кезекке қарамайсыз ба? Мен машинамды құйып жатырмын қазір. Мен бұл кісімен сөйлесіп тұрмын ғой қазір. Неге сіз кезекке қарамайсыз? Кезек қағанда басқа нәрсе сұрақ. Қалай? Немене дейсің, бауырым, не дейсің? Есек апсылай бер жабесің. Бауырым, не дейсің? Басқа нәрсемен айналысып тұрған сияқты. Қалай басқа нәрсемен? Ар жаққа сөйлеп отқан сияқтысыз ғой. Мен журнал сұрап тұрмын, журнал. Ана кісіге сөйлеп тұрмын. Журнал бер деп тұрмын ол кісіге. Ана кісіге сөйлеп отқан. Дұрыс қой, мен бұл кісіге сөйлеп тұрмын ғой, бұл кісі маған жауап бермей жатыр ғой. Журнал беріңіз. Сіздің 5-ші колонкаңыз болды, 4-ді. Журнал беріңіз маған. Так, третья колонка 95. Қазір мен сыртына түсіріп көрейінші маған. Мына жерде ақпараттардың барлығы қазақ тілінде көрсетілмеген. Мына жерде барлық ақпараттар. Қазақ тілінде ақпараттар жоқ. Неге бұл бұндай бұл? Неге қазақ тілінде ақпараттар берілмейді мына жерде? Қазақ тілінде ақпараттар берілмейді. Неге бұл? Қараңыздар мені. Неге ақпараттар берілмейді қазақ тілінде? Журнал бересіз ба, журнал? Журнал беріңізші. Ручка болады ма? Мұны сыртында да жазылмаған, қазақ тілінде көрсетілмеген. Бүгін қазір ешкетсем, маған головной офисқа барасын дейді. Мен айттым, головной офисқа барып жүгіріп жүруім қажеті жоқ деп айтып жатыр. Қарындас, ручка беріңізші. Мен бұл мәселе бойынша мен бір ай алдында айтып кеткен бір ауыз негізінде. Бірақ қазір қарасам бәрібір сол қазақ тілінде ешқандай ақпарат берілмеген. Мұны сенбесеңіздер, көріңіздер.